Грекия жағалауына жете алмай суға кеткен 3 жасар баланың суреттері батыс әлемінің мигранттарға көзқарасын өзгерте бастады. Қазір Еуропа одағының, Ұлыбританияның, ақштың маңдайалды газеттері мен телекомпаниялары Брюссельді босқындар проблемасын дереу шешуге шақырып, түрлі материалдарды жариялап жатыр. Түрік полицейлері 12 сириялықпен Грекияға жете алмаған баланың денесін сәрсенбі күні тапты. Бүлдіршіннің есімі Айлан. Бұл сапарда онымен бірге 5 жасар ағасы да құрдымға кеткен екен.